Assalamu aleykum, араб тілін үйренуге ниеттенген бауырлар. Араб тілі онлайн мектебіне қош келдіңіздер. Менің есімім Мұқаррама Зүнніңқызы. Онлайн мектебіміздің атауы Instagram парақшамыздағыдай Арабик сызықша Мұқаррама нүкте Зүнніңқызы. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ар-Рахман, ерекше мейірімді, Ар-Рахим, аса қамқор Аллахтың атымен бастайық. Алдымен өзім жайында қысқаша мәлімет бере кетейін. 15 жылдан бері университет деңгейінде араб тілі сабақтарын берудемін. Алғашқы 5 жылы Қазақстандағы университеттерде өткен болса, соңғы 10 жылдан бері Стамбул қаласындағы университеттерде сабақ беріп келемін. Бұл уақыттың 2 жылы исламтану факультетінде, ал соңғы 8 жылы араб тілі ұстаздарын дайындайтын педагогикалық факультетте өтті. Бұл курс 15 жылдық тәжірибеме негізделген авторлық курс болып табылады. Курсымыз арабша сөйлем деп аталады. Курсымыздың мақсаты, иншаллах, сіздерге арабша сөйлем құрау ережелерін жеңіл түрде үйрету болып табылады. Өйткені құрылымы қазақшадан өзгеше араб тілінде сөйлеу және сөйлесу үшін ең маңыздысы ойымызды дұрыс сөйлемдермен жеткізе білу. Раббым біздер мен сіздерге жеңілдік берсін, пайдалы білім болуын нәсіп етсін. Әмин. Бұл курс кімдерге арналады? Алдымен, харакаттармен берілген арабша жазуды оқи алатын, араб тілін шет тілі ретінде үйренгісі келетін кез келген кісіге. Сонымен қатар арабша үйренуге бастаған, алайда әлі де жетілдіруді қажет ететін кісілерге. Сондай-ақ өз тәжірибесін жетілдіремін деген араб тілін үйретуші жас ұстаздарға арналады.